Өскеменде мүгедек адамдардың жүріп тұруы қиындап кетті. Көптеген мекемелердегі пандустар талапқа сай емес. Әсіресе қала орталығындағы жаяу адамдарға арналған көпірден өту тіпті қиямет қайым. Инватаксидің қызметіне зәру болған жандар арнай көліктердің жетіспеушілігінде жыр қылып айтады. Талай жыл айтылса да түбегейлі шешілмеген мәселеге шығыстағы әріптесім Жанболат Санияз тағы бір мәрте үңіліп көрді. Бұл жерасты көпірі қаланың орталығында орналасқан. Адам өте көп жүреді. Үлкен жолдың екінші бетіне өте алмаған мүмкіндігі шектеулі жандар қиналып жүр. Баспалдақта арнайы жол болғанымен тік әрі тайғақ. Арбадағы адамның өзі түгілі өзге біреудің шығарып түсіруі мұң. Сондықтан басына іс түскен азаматтар қаладағы барлық пандустардың бір қалыпқа келгенін қалайды. За это мы боремся. Мы хотим донести. Да, нафиг. Біз осы үшін күресіп жүрміз. Жоғарыда отырған жауапты мекеменің басшылары мен әкімдер өтінішімізді естісе екен дейміз. Құрылысты салған кезде осы кемшіліктер ескеріліп, талапқа сай етіп жасалса, біз секілді адамдарды ұмытпағанын қалаймыз. Ал бұл жолдың үстімен өтуге арналған көпір. Бұл жерге жедел саты орналастырылған. Бірақ оның қызығын көрген әзірге ешкім жоқ. Осы қиындықтан құтылудың жолын іздеген жандар арнайы бейне роликтер жасап, әлеуметтік желілерде таратуға кіріскен. Я надеюсь, что мен мемлекеттік мекемелер сөзімізді тыңдап үмітімізді ақтайтын шығар деген сенімдемін. Қаламыздағы талапқа сай келмейтін пандустар дұрысталып, алдағы уақытта бұл қателіктер қайталанбас үшін осы жұмыспен айналысып жатырмыз. Бұған дейін ешкім елемеген соң өзіміз бейнероликтер жасап, қоғам назарын аударуға тырысудамыз. Арбаға таңылған адамдардың кейбір ғимаратқа кіріп шығуы да өте қиын. Арнайы жол бар деген аты ғана. Бұған жауапты мекеме қызметкерлері қалада 420 пандусты өндеуден өткенін хабарлады. Сөздерінен байқағанымыз, баспалдақтарды бейімдеуге ақыл кеңес берумен ғана шектелген. Сол мониторинг топ 17 мекемені мекемеге барып, барлық жағдайды түсіндіріп, бейімдеуді қалай жасау керектігі туралы ақпарат берді. Өскеменде 12 мың мүгедек жан бар. Олардың 1700-і балалар. Бұлардың бәрі де емін-еркін жүріп, қысылмай инвотаксидің игілігін көргісі келеді. Өкінішке қарай, бұл көліктің де жетіспеушілігі арбадағы жандардың жанына қатты батып жүр. Шығыс Қазақстаннан Жанболат Санияз атамекен бизнес арнасы.